Ал Францияның көптеген аумағында апшыны қуырған аптап басталды. Елдің батысында 600-ге жоқ үй жарықсыз қалды. Ел үкіметі 2003 жылға қасірет тағы қайталанама деп қауіптеніп отыр. Себебі бұдан 12 жыл бұрын адам төзгісіз ыстықтан 15 мың француз қаза тапқан болатын. Оның үстіне шілде тамыз айларында жыл сайынғы жазғы демалыс кезінде көптеген медициналық кабинеттер жабық болады. Билік өкілдері халыққа дамылсыз ескертулер жіберіп, күні бойы үйде отыруға, сауда орталықтары мен тамақтану орындарына тек желдеткіші барына ғана баруға кеңес беруде. Мамандардың болжауы бойынша әлі 8 күн бойы аптап ыстықтың беті қайтпауы мүмкін. Ауруханалар мен басқа денсаулық сақтау мекемелеріне, қарттар үйлері мен жекеменшік дәрігерлерге тиісті шаралар қабылдау туралы ескертулер жіберілді. Бұл жұмылдыру қоғамдағы әр тұрғынды қамтуы керек. Себебі науқастарға, жүкті әйелдерге, балалар мен қарияларға көмек ауадай қажет. Біз сондай-ақ арнайы телефон желісін ашып, мұндай жағдайда адам өзін қалай ұстауы керектігі туралы бағыт беретін ақпараттық парақшалар таратып жатырмыз.